Жылыту маусымына дайындық тақырыбын одан әрі өрбітіп, егжей-тегжейлі талқылау үшін студиямызға энергетика министрлігінің атомдық және энергетикалық қадағалау комитеті төрағасының орынбасары Тархан Әли Ақпаров мырзаны шақырдық. Тархан Жұматайұлы, студиямызға қош келдіңіз. Сонымен, энергетика министрлігінің соңғы мәліметі бойынша, қазір еліміз бойынша отынның барлық түрі түгелдей жиналған. Мазуты бар, көмірі бар. Жалпы синоптиктердің болжамы қандай? Алдымыздағы қыс суық бола ма, созылмалы бола ма, отын толығымен жете ма? Қазіргі таңда жаңа айтып кеткендей, электр станцияларында 5,2 миллион тонна көмір қоры және 88 мың тонна мазут қоры жинақталған. Бұл жаңағы біздің министрлік бекіткен норматив бар. Отын жеткізу орталығынан станцияға дейін арақашықтыққа байланысты. 200 километрден асатын болса, 20 күндік тәулік болу керек. 20 тәуліктік қор болу керек. 200 километрден аз болса, 10 күндік қор болу керек. Және біз осы нормативтердің сақталуын бақылаймыз. Қазіргі таңда барлық электр станцияларында осы нормативтер сақталған. Енді ауа райы болжамына келетін болсақ, біз Қазгидрометтен алдыңғы 10 күндік, алдыңғы 30 күндік болжамды алып отырамыз. Бірақ менің өзім білуімше, алдағы қысқа әлі бізге болжам келіп түскен жоқ. Ол туралы қазір ештеңе айта алмадым. Ал жалпы енді толығымен қысқа отын жеткілікті ғой? Отын әрине, біз қазіргі таңда жаңа нормативті қор сақталған. Ол үнемі жаңа күнделікті отын жеткізу, ол үздіксіз процесс. Өйткені жылыту маусымы біткенге дейін ол отын қоры жаңа норматив үстіне толығып жаңарып отырады. Отын қоры бойынша мәселе бүгінгі таңда жоқ. Мына жылыту қазандықтар мәселесі. Көбісі енді өткен ғасырдың 50-60 жылдары салынған, олар енді әбден тозығы жеткен. Оларды жөндеу жұмыстары қазір қалай жүріп жатыр? Былтыр өзіңіз білесіз, біраз проблемалары болды еліміз бойынша. Биыл солар қайталанбай ма? Енді осы электр станцияларындағы апаттық жаңағы технологиялық бұзушылықтардың санын азайту мақсатында жылдан жылға жөндеу көлемі жаңағы артып келе жатыр. Оны біз мысалы келтіретін болсам, биылғы электр станцияларын жөндеу үшін 327 миллиард теңге қарастырылды әртүрлі көздерден. Ол былтырғы жылмен салыстырғанда 100 миллиард артық. Оның өзі биыл ауқымды жұмыстардың ауқымы да үлкейді деген сөз. Мысалға келтіретін болсақ, қазіргі таңда электр станцияларының орташа тозу деңгейі 65%. Ол былтырғы жылмен салыстырғанда 2%-ға төмен. Және биылғы жылға жүргізіліп жатқан жөндеу жұмыстарының нәтижесінде тағы 4%-ға түсіру жоспарда бар. Осылай өз кезегімен жылдан жылға біз жаңағы тозу деңгейін түсіру арқылы тұтынушыларды сенімді энергиямен қамтамасыз ету бойынша бірінші мәселені шешеміз деп ойлаймын. Енді тағы да бір проблема бұл жылу құбырлары. Иә. Олар да енді біраз өңірлерде әбден тозған. Шағын қалаларымыз бар, елді мекендеріміз бар. Олар жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр ма кешенді түрде? Иә, енді жылу желілеріне келетін болсам, жылу желілерінің орташа тозу деңгейі бүгінгі таңда 53%. Биыл 541 километр жылу желілері жөндеу жоспарланған. Қазіргі таңда 99% жөндеу жұмыстары аяқталды. Жылу желілері де жаңағы электр станцияларындағыдай жылдан жылға инвестиция көлемін ұлғайту арқылы, жөндеу көлемін ұлғайту арқылы тозу деңгейін біртіндеп түсіру жоспарда бар. Оған қазір мемлекет басшысы айтқан инвестицияға айырбас тарифі бағдарламасы жүзеге асырылды. Және де осы биыл тапсырмаға сәйкес биыл жылдың соңына дейін сол инфрақұрылымдық желілерді, жылу желілерін, электр желілерін модернизациялау бойынша жеке ұлттық жоба қабылданатын болады. Осы ұлттық жоба шеңберінде осы барлық жұмыстар көзделетін болады. Және де ең басты мақсат ол тозу деңгейін түсіріп, оның сенімділігін арттыру. Бұл жұмыстар жалғасуда. Сіздерде қазір қолыңызда мынандай сандар бар ма? Мына жылу орталығынан тұтынушыға дейін жылу құбырлары арқылы енді жылу жеткізіледі ғой. Сонда осы екі арадағы орысша айтқанда потеря тепла дейді. Сол қанша пайызды құрап отыр шамамен?
Енді ол жылу жерлеріндегі сана патери деп айтып отырсыз, ол ұлттық экономика министрлігінде табиғи монополияларды реттеу комитеті бар. Сол комитет реттейді. Мен қазір енді цифрларды қателесу мүмкін. Жақсы. Ал мына электр жүйелерінің 16%-ға дейін мен білемін. 16%-ға дейін. Әр жерде әрқалай. Ал жаңағы трубаның, жаңағы құбыр жүйелерінің техникалық жай-күйіне байланысты, әртүрлі факторларға байланысты. Ал электр жүйелерінің тозуы қаншалықты? Электр жүйелерінің тозуы бүгінгі таңда біздің жаңағы аймақтық электр жүйелер компаниясының тозу деңгейін бақылаймыз. 67%. Ел бойынша. Ел бойынша орташа тозу деңгейі. Ал жалпы еліміздің қай өңірінде ең көп қордаланған проблемалар бар? Енді бізде электр станциялар... Жылу бойынша, жаңағы электр желілер бойынша. Енді электр желілер бойынша тозу деңгей жоғары біз өңірлерді атайтын болсақ, ол Шығыс Қазақстан, Абай облыстары, Батыс Қазақстан облыстары ең жоғары электр желілерінің тозу деңгей. Электр станцияларына келетін болсақ, біз енді басты назарда ұстап отырған биыл Кентау жылу электр орталығы бар, Риддер жылу электр орталығы, және де 2022 жылы мәселе туындаған екі басты жылу электр орталықтар. Бұл станциялар дайындауға биыл үкімет резервінен қосымша 22,6 миллиард қаражат бөлінді. Сәйкесінше осы тозығы жеткен станциялардың жұмыстары нәтижесінде биыл едәуір сенімділігін арттыру күтудеміз. Осы мен айтып кеткен электр станциялар біздің министрліктің бас назарында ұстап отырмыз. Жалпы енді көптеген проблемалар тек қана министрліктің мойнында емес, жергілікті атқарушы биліктердің де біраз жаңағы көмегі бар ғой. Осы орайда жергілікті атқарушы биліктермен қаншалықты тығыз жұмыс істеп отырсыздар? Біз енді министрлік деңгейінде апта сайын селекторлық кеңес өткіземіз. Оған жаңағы жергілікті атқарушы органдар, өнеркәсіп және құрылыс министрлігі, сосын отын жеткізуші компаниялар, отын өндіруші мекемелер барлығымен селекторлық кеңес өткізіп, барлық туындаған мәселелерді сол жерде жедел түрде шешіп отырамыз. Және де біздің министрлік тарапынан және біздің аумақтық департаменттердің тарапынан осы проблемалық мәселелер бойынша энергетикалық кәсіпорындарға бару арқылы инспекция жұмыстары үнемі жүргізіліп отырады. Осылай қарым қатынас жасаймыз жергілікті атқарушы органдармен. Жалпы жылыту маусымына дайынбыз. Бүгінгі таңда толығымен дайын деп айтуға болады. Жақсы. Бұны енді алдымыздағы келе жатқан қыс көрсетер жатар. Ләйім, бәрі аманшылығымен тыныш өтсін. Студиямызға келіп өзіңіздің пікіріңізді білдіргеніңізге алғысымызды білдіреміз. Сізге сәттілік тілейміз. Рахмет. Хабарымызды одан әрі жалғастырайық.